Хей достар, осы видео басталмай тұрып мен сіздерге рахмет дейін деген, өйткені менің каналымда уже 300 подписчик. Енді соған рахмет. Енді осы видео басталатын болады. Мен қалаға жұмыс үшін келгенмін. Және де ең арзан үйді жалға алдым. Кешке мен үйге келдім де төсекке жата салып ұйықтадым. Мен қатты шаршағаннан түк істегім де келмеді. Мен түннің ортасында сағат 2-3-терде ойнап кеттім. Өйткені үстіңгі көршілер топырлап жатты. Мен жастықты басыма қойдым да ұйықтап қалдым. Келесі түнде барлығы қайтадан қайталанды. Содан кейін таңертең көршіге кеттім, олар топырламасын деп. Мен келесі этажға шықтым да есікке тоқылдадым. Есікті бір әже ашты. Ол маған ойланбай кір деген. Мен қорқып кеттім де кіре салдым, бірақ та мен ұрсысайын дегенмін. Сол әже кухняға шақырды да шай іш деді. Мен сол әжемен сөйлесіп жатып қақалып қалдым. Мен ауа жұта алмадым және де көзімді әжеге, содан кейін печеньеге қарап тұрдым. Содан кейін өзімді қатты ұрдым да жөтелуді қойдым. Мен шықтым да кетіп бара жатып есіме түсті. Түнде топырамасын деп дегенмін деп. Түнгі 3-те қайтадан барлығы басталды. Менің жыным ұстап қайтадан сол апаға кеттім. Мен көп тоқылдадым, бірақ та ешкім ашпады. Басқа көрші есікті ашты. Сен немене тоқылдатып отырсың? Мен астыда тұрамын. Маған әже ұйқы бермей жатыр. Немене қуасың ба? Осы әже 8 жыл бұрын қайтыс болды. Қалай сонда ешкім тұрмайды? Мен сонымен шай іштім ғой. Жарайды, онда кешіріңіз, мен кеттім. Қайтадан сол барлығы сол айтады. Мен далаға шыққым келді. Менің ұйқым да келмеді. Шынымен де сол үйде свет өшіп тұр. Содан кейін терезеге бұрыннан бері ешкім қарамады. Мен басқа жаққа қарадым да содан кейін терезеге қарадым. Қарасам, сол әжені көрдім. Сол әже маған көп тұрып қарады. Және де қолында кружка тұрған.